Ал Карагандыда кайтыс болган 26 жаштагы жигит өз өлүмүнө тергөө бөлүмүнүн башчысы менен тагы 4 полиция кызматкерин кинәлеп, соңку хатка жазып кеткен. Тәртип сакчылары өзүнө кол жумсауга итермелет деп кылмыштык иш козгот. Дегенмен улдарынан айрылып калган ата-ананын буган сенгиси жок. Мириер Джумкешеваның жалғыз олынан айрылғанына бүгін 5-ші күн тепсе темір үзетін жігіттің өлі денесін тәртіп сақшылары шілденің 24-ті күні Қарағандының шетінде тапқан. Қайғыдан қан жұтқан анасы жүрегіне оқ атылған ұлы кісі қолынан қаза тапқанына сенімді. Үйткені марқұм үйден шықпас бұрын ақырғы хатын қалдырыпты. Во всем вините начальника уголовного розыска деп жазыпты. И 4 оперов депті. 14 микрорайона. Негізі, и асына жазды. Я вас всех люблю, я всегда буду с вами, деп. Қара жамылған отбасы 26 жастағы ардақтың өзіне өзі қол жұмсады деген болжаммен келіспейтіндерін айтады. Үйткен азаматтың денесінде көгерген жерлермен ұрып соғудың белгілері көп дейді. Мынаны қараңыз, мына бер жақтан. Қатты көрініп тұр. Мына ой тастаптаны. Тепкені көріп тұрмын, көріп тұрсыз ба? Ал тәртіп сақшылары 26 жастағы ардақ Жұмкешевті өзін өлтіруге итермеледі деген бап бойынша тексерістің басталғанын айтады. Бұдан өзге полиция қызметкерлері марқұмға қатысты қылмыстық істің де қозғалғанын жеткізді. Үйткені қайғылы оқиға болған түні 26 жастағы ардақ көлікті мас күйінде жүргізіп полицейге қол көтерген дейді. Бұзақылық фактісі бойынша жәбірленушіге қатысты қылмыстық іс тіркеліп, одан келесі күні полиция бөліміне келу туралы қолхат алып, оны үйіне жіберген. 24-ші шілде күні таңертең жәбірленушінің мәйіті табылды. Сондай-ақ ішкі істер департаментіндегілер тергеу бөлімінің басшысы мен 4 жедел уәкілін кінәлаған марқұмның соңғы хаты да назардан тыс қалмайды дейді. Қазір өзіндік қауіпсіздік басқармасы мен қызметтік тексерісте басталған екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы.